Халық мұраларымен қазіргі кездегі шармаларды нақышына келтіріп орындап жүрген өнерлі ұжым Дударай ансамблінің ел алдында жүргеніне биыл 43 жыл. Елде ғана емес, Чехословакия, Польша, Түркия, Корея елдерінде өнер көрсеткен. Ансамбль жетекшісі Марат Әлімжанов бірнеше дүркін республикалық облыстық сайыстардың лауреаты. Шармашылық байқаулардың жүлдегері атанған, 300-ден астам әннің авторы. Қорғалжын ауданының құрметті азаматы. Дегенмен мұндай жетістіктердің бәрі тек қағаз жүзінде қалып, іс жүзінде құрметсіздік танытады. Танытылып отыр дейді қайраткер. Бізге әкімшіліктен үлкен бұдан бұзды деп ақша алғаз келіп ансамблімізді тоқтатты. Сондықтан не себеп кеше әкіммен сөйлескенбіз. Әкім түсіндіріп айтты. Сол енді біз әкім айтты. Ансамбль керек болса өздеріңіз қимылдаңыздар. Бізге бәрібір ғой. Енді біз ансамбль болғаннан кейін құрамында музыканттар менде істейді, одан кейін декада істейді. 0-5 ставка дейді, ол заңға қайшы емес қой енді. Мен как жетекші ретінде 0-75 кранкер жүрген 0-75 бір ставка еңбек қой. Мен өз қолыма сенген ансамблім ол. Тем более министерство культура берген штат, сондықтан оларға неге тиіседі түсінбеймін. Мен түсінбегенім осы соңымыздан қалмай үйге де келіп мен жазған жоқпын мынаны өтінішті. Өздері жазып алып келді, қол қойғыз қойыңызшы, қол қоймасаңыз бізді жұмыстан шығарып тегесін. Мәселенің аққарасына жату үшін Қорғалжын ауданының мәдениет бөлімінің басшыларына хабарластық. Аудандық мәдениет үйінің директоры жағдайды былай деп түсіндірді. Бұл ансамбль жабылған жоқ. Біріншіден ансамбльдің екі штаты тұр. Ол кісі как руководитель авиаресімдерінің атында әке мектебінде директор болып жұмыс істейді. Бізде мәдениет үйінде Кавказ отырған продюсерлер ретінде жұмыстан босатылған ол кісілер. Ол кісілердің бұл орында бір жыл мұқсат только таңертең сағат 9-дан кешкі сағат 6:30 екінші жұмысын доғында тура солай қалай болады? Болмайды ғой, продюсерлер болады. Алайда ансамбль жетекшісінің айтуынша өнер ұжымы екінші жұмыс орнында жарты штаттық бірлікте жұмыс істейді. Оның нақты дәлелі 1978 жылы жасалған келісім шарты көрсетілгенін алға тартты. Заң жүзінде мұндай режимде жұмыс істеуге рұқсат берілген дейді заңгер. Еңбек кодексінің 196 бабында аталған мәселеге қатысты пункттер бар. Получается, по одной ставке вы работаете, выполняете одну работу, да, и 0,75 вы выполняете другую работу дополнительно. Если это в разных организациях, то же самое, да, в одной организации вы полная ставка у вас, а во второй организации 75. Там идет, получается, 196-я статья, от 196-й начиная до 201-й статьи, кажется, идет Трудового кодекса. Қорғалжын ауданы әкімінің аппарат жетекшісінің айтуынша ансамбль жабылған жоқ. Алайда ансамбль мүшелерінің жұмыстан шыққаны туралы бұйрық бар. Қазір бұл мәселеге қатысты қандай шаралар атқарылып жатқаны белгісіз. Іс сотқа жолданды. Алдағы уақытта жағдайды назарға алып, проблеманың шешіліп, я шешілмегенін бақылауға аламыз. Жансұлу Жиенқұл, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.